армысыздар дейміз тағы бір мәрте. Арнамызға жаңа ғана қосылған және бағдарламамызды басынан бастап көріп отырған барша көрермендерімізге сәлем семей бағдарламасының екінші сағатын бастаймыз. Доброе утро, друзья! Мы начинаем второй час программы «Салем семей» и приветствуем вас в нашей студии. Как всегда, несколько слов о погоде. Прогноз погоды на 18 марта. В карауле небольшой снег, днем 5, ночью 9 градусов со знаком минус. В Абрале небольшой снег, днем минус 12, ночью минус 15. Бескорга и переменная облачность, днем синоптики обещают минус 3, ночью минус 12. Бороду лихий снег, днем 5, ночью 10 градусов со знаком минус. Колбатау небольшой снег, днем минус 6, ночью минус 10. Кокпекте снег, днем температура воздуха минус 11, ночью минус 15. В Урджаре малооблачно, днем синоптики прогнозируют минус 6, ночью 13 градусов ниже нуля. В Аксуате переменная облачность, днем синоптики прогнозируют 3, ночью 8 градусов со знаком минус. В Аягузе ожидается снег, днем температура воздуха минус 4, ночью минус 9 градусов. В Курчатове осадки в виде снега, днем минус 5, ночью минус 15. В Усть-Каменогорске облачно, днем синоптики обещают минус 1, ночью минус 8 градусов. В Семи ожидается снег, днем минус 3, ночью минус 11 градусов. Қымбат көрермендер, бүгінге арналған ауа райы болжамы осындай. Жалпы сынап бағанасы қазір минус 5 градусты көрсетіп тұр. Десе де көктемнің шуағы, күннің нұры көктемнің келгенін аңғартады. Қымбат көрермендер, көңіл күйлеріңізде көктемдей көркем болсын. Біз бағдарламамызды жалғастырайық. Да, друзья, мы продолжаем нашу программу и сейчас познакомим вас с теми событиями, которые произошли сегодня, 18 марта, в истории. В 1662 год в Париже появился первый общественный транспорт. Это была восьмиместная карета, претенциозно названная «Омнибус», что означало «для всех». В 1858 году появился на свет Рудольф Кристиан Карл Дизель, немецкий инженер и изобретатель, создатель дизельного двигателя. 1892 жыл үздік хоккей командасының сыйлығы Стэнли Кубогы бекітілді. В 1924 году родился Морис Давидович Семашко, журналист, лауреат президентской премии мира и духовного согласия, лауреат государственной премии Республики Казахстан, народный писатель Казахстана. 1954 жылы сатирик, Казахстан жазушылар және журналистер одақтарының мүшесі, Казахстан журналистер одағы сыйлығының лауреаты Толымбек Әлімбекұлы дүниеге келді. А в 1965 году советский космонавт, 30-летний майор ВВС Алексей Архипович Леонов совершил первый в истории человечества выход в открытый космос с борта космического корабля «Восход-2». 1997 жылы Казахстан Республикасы үкіметінің қаулысымен Петропавл жоғары әскери училищесі құрылды. Казахстан Республикасы ішкі істер министрлігіне қарасты училище 8 мамандық бойынша офицерлер дайындайды. 2009 жыл Алматыда Evolution сериясымен тұңғыш заманауи тепловоздардың салтанатты таныстырылымы өтті. Такими событиями день сегодняшний запомнился в истории, а я с удовольствием представляю наших гостей. Сегодня у нас представители средней общеобразовательной школы номер 15 в лице учителя художественного труда Гульмиры Бахтияровны Отынбаевой, учителя музыки Айнур Турсыновны Укижановой, ну и ученицы 11 выпускного класса, это Еркежан Кайчубаева, Аяулым Лукпанова и Еркежан Кабидолдаева. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіздер. Как настроение? Көңіл күйлеріңіз қалай? Қандай әдемі сіздер, енді көздің жауын алады сіздеріңіздегі әдемі киімдеріңіз, ұлттық нақышта әдемі ою өрнектермен безендірілген, өте әдемі сіздер. Наурыздың жақындап қалғанын, наурыз мейрамының. Я так понимаю, это не школьная форма на вас. Сіздерге қарап, бірден көңіл күйіміз көтеріліп отыр, тамаша. Енді ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу, салт дәстүрлерімізді насихаттау, нөмір 15-ші мектепте қалай жүргізіледі. Осыдан бастайық шаңғымемізді. Қайырлы күн, құрметті қала халқы, семей халқы. Барлықтарыңызды осы бүгінгі
сәтті пайдаланып, келе жатқан ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Оның ішінде өзіміздің ұжымымыз, номер 15-ші орта мектепті, Әсімхан Ожанұлы бастаған өзіміздің ұжымымызды мерекемен құттықтаймын. Тек қана шығармашылық табыстар тілеймін. Қыздарымызға әрқашанда осындай әдемі болып жүруді тілеймін. Енді біздің мектепте осы ұлттық құндылықтар жайында өте көп жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оқушыларымызбен технология, көркем еңбек деген сабақта міндетті түрде қыз балалар осындай дүниелерді жасап, қолдарынан жасап, үйреніп, қазіргі заман талабына сай барлығы да осы міне жасаған бұйымдары сіздердің көз алдарыңызда мінекей көрсетіп қойсам болады. Мінекей осындай дүниелерді балалардың барлығы өздері осы сабақтың үстінде жасайды. Бұның барлығы оқушылардың өздері жасаған. Мына тұрған дүние бұл киізден жасалынған, құрғақ киізден, қазіргі заман талабына сай. Бұрынғыдай ескіше емес, қазіргі рухани жаңғыруға байланысты қазір барлығын қайтадан жаңартып жатырмыз ғой, ыңғайландырып өзімізге сол бойынша жасалған. Войлока валяне деді бұрышы, қазақшасында киіз басу. Одно из древнейших казахских ремесел, да, войлока валяне именно. Бисерден жасалған әртүрлі сутаж дейді, сонда дүниелерден жасалған бұйымдар, балалардың барлығы да өздері жасап, осындарын үйреніп, қазір жастарымыз өте тамаша, осы жағына өте жақсы көңіл бөледі. Кейбір заттарды біз жастардың, балалардың өзінен үйренеміз. Креативті көзқарас дейсіз ғой жастарда қазір. Шынымен, міне мен алдымда әдемі сәукеле. Тұр, осы сәукелені көрермендерімізге жақынырақ көрсетейікші. Қандай әдемі. Осыны сәукелені кім жасады? Жалпы шығу тарихын біздің оқушыларымыз, қыздарымыз білем екен. Иә. Ең алдымен сәукеле дегеніміз қыз баланың ұзату тойына киетін және оның құрбылары киетін бас киім. Енді сәукеле сөзі қалай шыққан? Бұрынғы заманда сәукелеге қомақты сома төлеп, оны қымбат етіп жасаған. Сондықтан қыз бала жолда келе жатқан кезде, қыз атудан кейін жолда оны қарақшылар торауылдап отырады. Осы сәукелені қолға түсіру үшін. Сол алыстан сәукеле көрінген кезде, күннің сәулесін жылтырап, сонда балалар шуласып, қуанып, сау келе жатыр деп. Енді бұл сәукелені 40 серкештің құнын төлеп, өте қымбат, бағалы асыл тастармен, енді арнайы тігетін сол кезде қалыңдықтың сәукелесін, ұзату тойына. Бұны қымбат жібек матадан, немесе барқыттан тігеді, одан кейін алтын күмістермен өрнектеп, маржандармен кестелейді. Бұл сәукеле, мына жерде үкісі болған, үкі дегеніміз ол үкілеген үмітіміз деп белгіленеді. Ал бұл жерде сырға, жиегінде сырғасы. Бұл сәукелені біз технология пәнінде жетекшім Гүлмира Бақтиярқызымен бірге жасадық. Өте әдемі, тамаша. Нағыз бір кәсіби мамандар дайындаған, сондай өте әдемі сәукеле. Я бы просто терпежане хватило вот это все делать. Мына тастардың барлығын жатырларын жапыстырып, фетр матасы, бұл байқауымша. Я так понимаю, он бұл слойный, да, там, или трюмты же слойный. Ал осындай ою өрнектерді, мысал, қию осы фетр матасынан өте қиын күрделі, сондай бір зергерлік жұмыс деп те айтуға болады, солай ғой? Иә, қанша уақыт кетті осы сәукелені дайындау үшін? Бір жарым аптада, енді күнде дайындалған жоқпыз, сабақ уақытында ғана үйде анамның жетекшілігімен көмектесіп, ұстазымыз екеуміз жасап шықтық. Өте тамаша. Қанша тас кетті, санадыңыздар ма мында жалтырап? Бұл менің басымдағы бөрік, мұнда жас қыздар, және де ер адамдарда киеді. Бұның екі түрі болады, ол қысқа және жаздық және қысқа түрлері. Қысқа түрлерінде мақта мен өрнектеліп, мақта қалымданып тұрады. Оның тағы да екі бөлімінен тұрады, төрт және алты жақты деп аталады. Бұл бас киімді бізде қымбат бағалы аңдар терісінен жасайды. Яғни сусар, бұлғын, камшат бөрік деп аталады. А вот сколько норок ушло на изготовление? Ну, я честно не знаю. Я окуп я, Евгений. Жақсы, енді әшекей бұйымдарын да көріп отырмыз сіздерде. Әдемі сырғалар, біздің ұлттық нақышымызда. Көрермендерімізге жақынырақ көрсетейік қолдарыңызды. Да, мне всегда нравились украшения. Они хоть выглядят очень громоздко, но они, если присмотреться, там очень тонкая, чеканная ювелирная работа идет.
Это опять же традиционные казахские украшения, женские браслеты. Вот мне вот про этот браслет очень интересно узнать. Да. Давайте это покажем. Вот я крупно. Посмотрите, мне всегда нравилось с цепочками, которые вот идут от браслета до колец. Это закрыло, по-моему, все. Осылай. Бұныңай алатыры. Мінеке көрімендерімізге көрсетейік. Жүзік. Жүзік терімен бірге, үш жүзік. Осылай. Өте әдемі. Круто. Мінеке қымбат көрімендер. По-моему, что-то подобное есть в индийской, если я не ошибаюсь, культуре, и древнеегипетской культуре, по-моему. Вот такие кольца существовали с браслетом связанные. Это украшение вообще как... повседневное ли, или у него какое-то свое сакральное назначение было, как у Саукиле, допустим, свадебное чисто? Или это можно было на выход там в любой момент надеть? Я так понимаю, не у каждой девушки такое было, да? Это же из драгоценных металлов делается. Қазіргі таңда осы әшекей бұйымды қыздарымыз, өзімізде міне барлық аналарымыз да қазіргі таңда өте сондай жоғары қызығушылықпен тағып жүр. Сәнге айналып десек те болады, иә, қазіргі ұлттық киімдер қазіргі заманға сай, заманауи дизайнмен өңделіп, өте сондай жақсы сұранысқа ие болып жатыр. Сондықтан да біз міне қыздарымыз да міне тағып отыр. Бұл енді жаңа қолындағы білезігі, сақинасымен осындай қыз балалар тағады ғой, сәукелесін киіп, жаңа қыз ұзатылғанда немесе сондай мерекелік кештерге, концерттерге тағылады. Күнделікті өмірде тағылмайды. Бірақ қазіргі кезде, мысалы, зергерлік дүкендердің өздерінде сұраныс өте жоғары деп айтып жатады сатушылар. Дәл осы біздің ұлттық нақыштағы сырғаларға, әшекей бұйымдарына жалпы күмістен, алтыннан әзірленген осындай әшекейлерге әрине бұның аты өңір деп аталады. Өңірдің әр түрлері болады. Бұл менің енді кішкентай етіп жасалынған. Көрілмендерімізге көрсетекші, жақынырақ, барлық әдемілікті, барлығын көрсету керек, мінекі көрілмендерімізге. Вот формы четкие, треугольник, прямоугольник, да, не круг, именно, вот такие вот. Өте тамаша. Я, жақсы, жалғастыр. А у Аулым я вижу вот традиционный браслет, да, такой вот чеканный. Күміс білезік. Күміс білезік. Серебро. Серебро, да. Өте әдемі. Көрілмендерімізге білезікті де көрсетейік. А вообще, мені кассутаж деп аталады. Что казахские девушки предпочитали, серебро или золото? Серебро. Серебро больше, да? Таза, табиғи деп. А казахские бабушки больше предпочитают золото, насколько? Бұрын енді күміс таққан ғой, күміс қорғап жүрді. Серебро жылы более сүшенным металлом, чем? Және де енді қасиеті бар. Емді қасиеті болады күмістің де. Лечебный. Алтын енді көз демесін деп тағады ғой. Вообще, я слышал, не знаю, поверия нет, что наличие серебряного кольца на пальце, если оно начинает окисляться, это значит какое-то заболевание печени, по-моему. Нужно обратить на это внимание. Айнур Турсовна, на вас. Колье, или как это правильно назвать, тоже чеканная работа, да? Я был да сол, енді қыздар айтып кеткендей, жаңағы мойынға тағатын алқа, әшекей мен, жаңағы қазақтың салттық несіне жасалған. Это комплект, да? Комплект, это комплект несі. Сол әшекей мен, біз енді өнер адам болғандықтан, үнемі сахнада жүреміз, оқушыларымыз шығарамыз, дайындап, концерттерде жүреміз, сондықтан да осындай наурыздың қарсаңда тағып жүрміз мінемізде. Ну а теперь о том, что можно сделать своими руками. Вот я на Гульмире Бахтияровне вижу, да, вы показывали, и лежит здесь, представлено на столе. Это, как я понимаю, уже собственноручно. Если здесь чеканка, все-таки как-то это надо заказывать, то здесь уже можно, любая девушка, имея пистолет этот клеевый, да, можно, в принципе, собрать. Нала жасау үшін өте ұзақ уақыт кетеді ол. Қазір заманда кішкене бізге жеңілдік клеевый пистолет деген болады. Сонымен тез жабыстыруға болады. Сонысы көбінесе көмегі сол. Бұрын әр қолмен тігі бәрі тасты, өте ұзақ болатын, қиым болатын. Расында да кезде мүмкіндіктер көп. Көп-көп қазір. Әр түрлі дайын бұйымдар да бар көбінесе. Қазір енді оқушыларымыздың енді кәсіптік бағдар бойынша, енді біз балаларымызды дайындаймыз ғой, жаңа өмірге, алдыдағы өмірге дайын болу үшін көп балалар өздерін жеке кәсіптерін ашқылар келеді. Сондықтан да осы жұмыстарға өте ыңғайлы болып келеді, кейбір балалардың қолдары
бәрбірдей бола бермейді енді. Ыңғайлы кейін өздері армандайды, кәсібімізді ашсақ, осындай тігін цехын ашсақ деген сияқты, осындай әсемдік бұйымдар жасайтын деп соған көбінесе балалар соған дайындалады. Содан кейін көбінесе біздің мектебімізде сол жайында өте көп жақсы жұмыстар жүргізіліп жатады. Мына Қазақстан өнер әлгі көркем өнер жайында біздің неміз бар. Жақсы бір апайымыз бар, Нұрзия деген апайымыз. Сол кісімен бірлесіп біздің мектебімізде шебер сынып сағаты дейді, мастер-класс дейді. Сол кісі келіп бізге өзінің біздің білмегенімізді, ол кісі келіп үйретіп келіп отырады. Сол кісінің арқасында көп дүниелерді біз үйреніп жатырмыз. Осы көбінесе киізден жасалған дүниелерді сол кісі келіп бізге мастер-класс өткізіп үйретіп кетеді. Ол кісіге үлкен рахметімізді айтамыз енді. Көбінесе осы киіз басу жайында. Оқушылардың қызығушылықтары қаншалықты зор осының барлығына? Киіз басу біздің ұлттық енді дәстүрлеріміз, ұлттық осындай өнерлеріміз, қол өнерімізге. Құрақ көрпе, мен өзім жеке құрақ көрпе деген әжемнің айналысатын ісі болған, маған қатты ұнайды құрақ тігу. Онда оюлармен немесе геометриялық өрнектермен сызып, қиып тігу қажет. Бұнда көп жұмысты талап етеді және көп еңбекті талап етеді. Енді оюлардың да өзінің қолданылатын жерлері бар ғой, соны біз мектепте мысалы үшін оқытқан кезде балаларға түсіндіріп отырамыз. Әр оюдың өзінің орны бар. Көрінген жерге қолдануға болмайды. Мысалы үшін енді өңірге, етекке тағылатын оюларды бас киімге тағуға болмайды деген сияқты. Сондай оюлардың өзінің өте маңызды, бұл жерде білім маңызды. Сол арқылы баланың біліп отырады. Мысалы үшін жас қыздарға, жаңа өсіп келе жатқан жас өрендерге мысалы үшін жаңағы жапырақ, гүл сияқтыларды, ал енді үлкен апаларымызға жапырақ, гүл тағып деген енді келмейді ғой. Ол кісілерге кәдімгі үлкен қошқарым ез деген сияқты сондай оюларды қолданады да, жас балаларға сол жаңағы жапырақ, гүл деп сол космогониялық оюлар болады, оны әртүрлі құрақ көрпелерге қолданып жатырмыз. Міне біздің елімізде, жалпы қаламызда да наурыз мерекесін тойлау басталып кетті десек те болады, түрлі шаралар өтіп жатыр қаламызда. Сіздердің мектептеріңізде наурыз мейрамына дайындық, жалпы наурыз мейрамы қалай атап өтіледі, осыған тоқталып өтейікші. Наурыз мейрамы қарсаңында бізде өткен аптада, өнер бақтарына өткен аптада мектебімізде қазақ тілі пән мұғалімдерінің апталығы болды. Сондай өте жоғары деңгейде өтті. Балалар да куә болды, көрді, оқушыларымыздың барлығына ұнады. Онда бізде қазақ тілі мұғалімдері сол апталықтың басталғаннан ұлттық нақышта киім, жаңағы камзолдарын киіп, әшекей бұйымдарын тағып, сондай бірінші күннен бастап сондай өте жоғары деңгейде өтті деп айтуға болады. Содан әрбір қабаттарда, мысалы екінші қабатта, үшінші қабатта оқушыларға арналған үзілістерде 10-15 минуттық ұлттық ойындардан көріністер болды. Жаңағы арқан тарту, иә, сол сияқты ұлттық ойындарды көрсетті. Сондай викториналық сұрақтар болады. Осы салт дәстүрге байланысты. Мұғалімдердің барлығы біркелкі киіммен жүрді. Сонда бізде енді өткен жұмадан бастап біздің мектепте наурыз тойлау басталды деп айтса да болады. Енді мына біздің киімдеріміздің нағыз шығатын кезі келді ғой, наурыз келді. Енді осы киімдердің барлығы жарыққа шығып нағыз біздің сәтіміз туды деп деген сияқты. Өте тамаша мейрам енді. Барлығымызға ырыс, құт, береке ала келсін. Сіздерге де жақсылық тілейміз енді. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Көп рахмет. Қымбатты көрермендер, Семей телеарнасының инстаграмында байқау жарияланды. Белсенді түрде қатысуға шақырамыз. Жеңімпазымызды сәрсенбі күні тікелей эфирде генератор анықтайтын болады. Сондықтан тамаша сыйлығымыз да дайын жеңімпазға. Сондықтан инстаграмды, Семей телеарнасының инстаграмын бақылап жүріңіздер және де осы байқауға қатысыңыздар демек. Да, друзья, еще один конкурс для активных пользователей соцсетей. Вот инстаграм, подписывайтесь на наш инстаграм, инстаграм новостей. Там все подробности. В среду будем разыгрывать приз в прямом эфире нашей программы в 11:30, как всегда. Кто еще не зарегистрировался, создавайте свой аккаунт, подписывайтесь на наш. И все правила, все именно там. Так что вперед. Ну, а мы продолжаем беседовать. И, Гульмир Бахтиярович, ну, как вот учитель художественного труда, я помню уроки труда, которые были сначала в советской школе, потом вот в 90-е годы, там, конечно, все абы как было в какой-то степени. Мальчики обычно там табуретки делали, скворечники, какие-то станки были, да, там измерения, черчения. Девочки шили, вышивали и готовили.
Сейчас художественный труд с приходом обновленной системы образования, да, изменился ли подход к труду? То есть принципиально для чего готовят? Если раньше мужчину готовили быть хозяином дома, он мог забить гвоздик хотя бы в стенку, да, чего не каждый умел и смеялись над многими. А девушка, естественно, хозяйка должна была быть. Сейчас как подход к этому предмету? Изменился ли или наоборот стал более? Ешкандай өзгөрүшү, бирок энди жаңадан кошулган программа боюнча дейди. Сонун дизайн осылар кошулду, солордун барлыгы ары карай жалгасып жатыр. То есть сейчас столько объединено в одном предмете, да? Да, солай. Көбүнесе кыз балдар азыр дизайн жагына карай жаксы кой, сондуктан да сол дизайн жагына кой. Сонун бөлмө интерьери өз бөлмөсүн өзүн асемдеу, өзүн өзүн жасау деген сыяктуу. Сонда гигиена туралы көбінесе, сонда өздерін қалай ұстау мәдениеті көбінесе оқитынымыз енді. Өздерін ортада қалай ұстайды, қыз бала қалай ұстау керек сол. То есть и домоводство предмет объединен, да? Тамақтану мәдениеті олды, сол бұрынғышынша қалай сервировка жасау, дастархан әзірлеу, қалай қонақ күту, соның барлығы соның үшін. Тұрмыстағы қажет дүниелердің барлығы да бар. Девчонок, спросить хочу. Ну вот вы уже выпускной класс 11-й, да? До этого у вас же этот предмет был, да? Художественный труд, он назывался просто труд. Чем занимались, что вам больше всего нравилось на этом предмете? Еркежан, ну это отлично. С 5-го, да, начали? Да, с 5-го класса мы изучали, как держать себя в общественном месте, как правильно держать вилку, ложку, да, простые правила этикета. Наш учитель учил ко всему, получается, мы учили, как быть девушкой, да, если так сказать, в общем. Оригинально. Да, мы учились этикету с 5-го класса, потом мы уже начали готовить, получается, мы получали основы именно с этого урока. Готовить даже? Да, готовить. Что умеете готовить? Ну, сначала мы начинали с простых салатов, получается. Сначала мы просто учились, как нужно вести себя в кухне, правила, да. А потом уже начали готовить салаты, потом десерты. И так мы уже развивали свои кулинарные качества. Круто. Казыр на глаз бас по общему. Ну, любимое блюдо какое-то есть у вас, которое вот вы приготовили и считаете себя вот мастером в этом? Я ең бір сүйікті тағамдарым. Салат или какое-то горячее второе блюдо, которое вот... Думаю, это плов, потому что, не знаю... Он самый универсальный. Ну и да, и он восточный все-таки больше, да. Там можно все что угодно добавлять. Получается, добавишь одно узбекский, добавишь другой киргизский, добавишь третье татарский, получается. Все понятно. Ну а вот рукоделие, вот. Я бы сонный рукотар колониальный анализ, так песню там бы стал. Бисермен, турле, алка, блезек, заттарын жасап, үйрендік. Бізге оны Гүлмира Бақтияровна сабақ кезінде үйретті. Сонымен қатар біз тігістерін, түрлерін, тік машиналар жұмыс істеуді де үйрендік. Тоқыма тоқыдық. Еще на машинке тоже умеете, да? Да. Және де эстетикалық талғамды да бұл сабақта үйретеді, иә? Қалыптастырады деуге болады. Қазіргі заман талабына сай. Көбінде қазір біздің бойжеткендеріміз дизайнер болғылар келеді, киім үлгісі, түрлі стиль, образ қалыптастыру бағытында көп ізденеді, осы салаға жалпы көп қызығушылық танытады, иә? Сондықтан өте пайдалы. Всегда нравилось, когда вот уроки этикета был, да, у нас в школе, и когда ты куда-то приходишь в кафе или в ресторан, и ты-то знаешь, как должно быть, а они не знают. И ты сидишь и думаешь, то ли я забыл что-то, то ли тут не знают. И как правильно, где должен лежать нож и вилка, где должна ложка лежать, где как кофе правильно подавать. То есть там же свои, ну, свои критерии есть. Тіпті қонақ күткенде де дастархан жасағанда да, иә, осындай үйлерінде өздерінің ата аналарына өте көп көмек болады ғой енді. Там очень много тонкостей, как передать соль правильно, там как хлеб передать. Барлығы жұмыста көптерінің қолы тие бермейді ғой енді. Сондықтан мектепте үйретеді біздің парызымыз. Енді біздің кабинетіміз өзіміздің технология кабинеті. Жаңа заман талабына сай жақсы жабдықталған, 7 іс машинасы жұмыс істейді. Жеке өзіміздің кухнямыз бар, ас бөлмеміз. Материалдық-техникалық база бар, иә? Мне кажется, надо вводить предмет такой, как культура именно вот интернета.
То есть как пользоваться правильно социальными сетями и как не хамить там в социальных сетях. Может быть на уроке информатики. Айнур Тусын, теперь вам вопрос как учителю музыки. Как изменился ваш предмет с обновленкой? Я называю вещи, как называют их учителя. Давайте так. Бізде сол жаңартылған бағдарлама бойынша оқып жатырмыз. Енді өзіңіз айтқандай, бұрынғыдай ән айту қалды. Көбінесе енді ән сабағы болғандықтан, онда музыка, көбінесе көп пайызы музыка болады балаларға. Музыка тыңдату, ән үйрету, және сонымен қатар кітапта осы бүгінгі біздің тақырыпқа сай салт-дәстүр қазақтың ерекше енгізілген кітапқа. Бізде міне бірінші сыныптан бастап осы қазақтың біз осы 3-90-да өтіп жатырмыз салт-дәстүрі деген тақырыпта. Мен өзім орыс сыныптарына сабақ беремін. Орыс сыныптарында осы бағдарлама енгізілген. Және де оқушылар біледі ол жаңағы баланың өмірге келгеннен бастап шілдехана, жаңағы тұсаукесер, соның бәрін оқушылар біледі. Бәрі біледі. Сонда өлеңдердің бәрін үйренеміз, мысалы тұсаукесерге айтатын барлығын. Всегда было интересно. Вот смотрите, ну есть предмет труд, да? Цель и задача этого предмета понятны. Научить азам, основам. Предмет химия, там, физика, понятно. Научить основам, азам. Хотя в жизни, конечно, мне это не пригодилось нигде. Химиком так и не стал. И продолжаю говорить, что кроме элементарной арифметики никакие логарифмы мне в жизни ни разу не пригодились. А этот предмет всегда пригодился. И с музыкой мне тоже интересно. Какова цель? Научить играть на инструменте? Научить петь? Или все-таки какую-то общую культурную кругозор развивать? Общую культурную кругозор, можно сказать. Mm-hmm. Потому что там и слушать музыку, и петь как надо и правильно. И вкус привить. Да, и вкус детей, да, там, это же... Как... Песню надо правильно выбирать. Женя, ахын, мне очень понравилось, что... Сазгерлердің, енді, өмірбаян, ментан. И что сейчас начинается с ритуальные песни, и традиционные, да, вот в моей памяти не было. Мы на казахском языке пели. У нас был казахский язык, мы там пели «Хаможа», «Еркемай», было классно. У нас и на казахском языке, и на русском, и на английском языке. Вот трехязычие у нас тоже, на уроке музыки. А инструменты какие используются? Инструменты я сама играю на фортепиано и на домбре играю, когда детям надо, например, кюй слушать. И на гитаре тоже играю. Супер. Сюмельде поушлары. Да, она и так мен сюмельде вот рано. Да, Маша. Менде мектептегі ең бір сүйікті пәндерімнің бірі осы музыка сабағы болатын. Балалар қуанып келеді. Сіздерде қонаққа әдетінде бір Да, вот я свои просто вспоминаю уроки. В 89-м году я пошел в школу. Там, конечно, были, то есть учительница играла, мы хором пели какие-то коммунистические песни, там, я помню, «Полюшка Поля», там, что-то «Катюша». А потом независимость Казахстана обрел, и уроки музыки у нас как-то проходили странно. То есть, то они были, то их не было. И вот где-то с 5-го, с 7-го класса у нас именно был урок не пения, а уже музыки, и там мы изучали композиторов. Наш преподаватель, я помню, даже «Токкату и фугу» Баха играл нам на баяне. Это было шикарно просто. И сейчас то же самое, например, я играю на домбре, вот когда слушаем музыки тоже, на фортепиано играем, чтобы дети слушали. Да, наше традиционное оружие, которое висит на стене, должно выстрелить. Көптен көткен халқымыздың асыл арман еді ай. Мерекелі қазақ жері ел мерекелі. Дәстүрлерін ұғыстаға қазағымның бол ежелгі. Шілдехана бесік той, тұсау кесірсін деп той. Ай, шіркін ай. Құлда түсі сырға салу бет ашарым ай. Алты бақан аясында сұлу бой жеткен. Қыз боз бала кең даланы әнімен әсем тербеткен. Шілде қана бесік той, тұсау кесер сүндет той. Ай, шіркін ай. Құлда түсі сырға салу бет ашарым ай. Алты бақан аясында сұлу бой жеткен. Қыз боз бала кең даланы әнімен әсем тербеткен. Ай, бәрекет! Ай, бәрекет! Вы успеты, я скажу, на два голоса песни, это вам не просто так. Вы мектепте барлығы да өнерлі. Ага. Жалғыз біз емес. Өте жақсы. Көп рахмет сіздерге бүгін студиямызға келіп, осындай біздің салт-дәстүрлеріміз жайлы сыр шертіп, жалпы мектептеріңіздің жетістіктері,
күнделікті таныстыршылығы жайлы баяндап бердіңіздер. Алғысымыз шексіз, осы сәтті пайдалана отырып, көрермендерімізді, жақындарыңызды, әріптестеріңізді мектеп ұжымын келе жатқан Наурыз мейрамымен құттықтауға мүмкіндіктеріңіз бар. Мұндар, мына ұлыстың ұлы күні келе жатыр алдымызда, енді өте үлкен мереке барлық қазақстандықтарды, жерлестеріміз, семейліктерді және өзімнің алтын ұя мектебім, 15-ші мектеп ұжымын барлықтарыңызды келе жатқан мерекелеріңізбен құттықтаймын. Барлықтарыңыздың армандарыңыз орындалып, мына жаңа жыл сіздерге барлықтарыңызға жақсылық әкелсін, құт береке, ырыс несібелеріңіз көп болсын деп, Наурыз мерекесін жақсы қарсы алып, көңіл күйлеріңіз жоғары болып, әрқашан да биік шыңдардан көріне берулеріңізге шын жүректен тілектеспіз. Бізде осы тілекке қосыламыз, сіздерге де ұжымдарыңызға шығармашылық табыстар тілейміз. Қаламыздың өркендеуіне осында үлес қосып жатқан үлестеріңіз бағаланып, еңбектеріңіз бағалана берсін, қаламыз көркейе берсін. Өзіміздің ұжымға, барлық таныстарымызға сәлем жолдаймыз. Келе жатқан ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, осындай ұрпақтарымыз артымыздан келе жатқан халқымыздың салт-дәстүрін дәріптеп, ары қарай өркендете берсін деп тілейміз. Көп рахмет, қыздар. Рахмет сіздерге. Өзімнің сыныптастарыма, ұстаздарыма мектепке алғысымды айтқым келеді. Осы мектептің арқасында біз осындай жетістіктерге жетіп отырмыз. Ұстазымыздың айтуы бойынша, бізге көрсеткені бойынша алғысымызды білдіреміз. Келе жатқан Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет. Осы барша таныстарымызға және де семей халқына, мектеп ұжымдарына алғысымды білдіре отырып, Наурыз мерекесімен құттықтағым келеді. Наурыз мерекесі бізге қуаныш, бақыт әкелсін. Рахмет, Еркежан. Ең алдымен сіздердің шақыртуларыңызға үлкен алғысымды білдіремін. Және де мен сәлемді біздің мектеп ұжымына, семей қаласының тұрғындарына және ата-анама жолдағым келеді. Бәріне ұлттық бірыңғай тестілеуге сәттілік тілеймін. Біз де сіздерге алғысымызды білдіреміз. Уақыт тауып осында үлкен мереке қарсаңында студиямызға келгендеріңізге алғысымыз шексіз. Еңбектеріңіз жана берсін, дарынды шәкірттеріңіз көп болсын. Әр сабақ осындай қызықты, нәтижелі, мазмұнды болып өтсін. Сіздер өткізген сабақтар. Көп рахмет сіздерге. Еңбектеріңіз жана берсін, елене берсін. Ұлттық бірыңғай тестілеуде сәттілік. Қалаған мамандықтарымыздың иелері болу.